Иә, ассалаумағалейкум. Мына олар 150 куб. 150 кубтық мотор UR 150 А1 деген. Мотор штанговый, коробка бұда бір төмен, қалғаны жоғары. Бұлар долго жүретін ең качественный мотор осы жердегі сатылып жатқан LTM фирмасынан келеді. Бұның жалпы ерекшелігі боковой темір, сосын мына управляющий щитоктар темір, сосын плюс бұларда питание жүреді, мындай телефон зарядкаға арналған, сосын подарок ретінде мафон, сосын айналардың өзіне жайып, міне дуга, алдыңғы дуга, фарасы и поворотник, сосын вилка, дөңгелегі 3 бұт формасында, колеса 3 50 18, алды арты бірдей 18. Скрытый цепь көрсеңіздер, өте серьезный жасалған, бәрі темір, бұл жерде пластмасс ештеңесі жоқ, өте качественный мотоциклдер. Бұдан тек қазір екі үш қана қалды.